Сәлем достар. Бүгін көптен күткен кардиганға мастер-класс. Кардиган маленький деп аталады. Мынандай кардиган. Жеңі мынандай узормен. Бомбер. Кардиган емес, бомбер. Қысқа бомбер болады бұл. Примерно осындай. Енді керек заттар, қалай расчет жасайтын бәрін жазып қойдым. Кардиган маленький без реглана бұл. Регланмен бөлек жасай мастер-класс. Бізге ең алдымен керек заттар. Спицы номер 7. Бізге екеу керек. Біреусі ұзын 80 сантиметрлік, не болмаса 100 сантиметрлік. Содан кейін обязательно 40 сантиметрлік короткий болады. Рукавқа арналған. Рукавта біз круговой тоқимыз. Сол кезде короткиймен ыңғайлы. Қазір базарда бәрі бар. Жеткілікті 500 теңгеге сатып алуға болады. Жіп. Мен қолданған жіп ол Наконікі. Ол Нако 50% акрил, 50% жүн. Бірақ сіз, мысалы, 100 граммда 100 метр жіп болса болды. То есть бір мотокта 100 метр болса, сізге жарайды. Любой жіпті алсаңыз болады. Ализе аласыз ба, картапудан аласыз ба, лиросийский аласыз ба, метражына қарайсыз. 100 граммда 100 метр болса, келе береді. Содан бізге 10 штук керек. Содан кейін маркер керек, жаңағы новичоктарға рукав тоққан кезде начало ряда бізге санау үшін, белгілеу үшін маркер керек. Сосын крючок керек, жаңағы артық жіптерді жасыру үшін. Ең алдымен біз тушкасын тоқып аламыз. Туловище кардигана. Осындай полотно тоқимыз. Бірінші біз номер 7 спицаға 80 сантиметрлік, не болмаса 100 сантиметрлік, не болмаса 60 сантиметрлік егер сізге ыңғайлы болса, 130 петля алып аламыз. 30 петля алғаннан кейін резинка тоқимыз. 1-1, не болмаса 2-2 тоқимыз. Өзіңіз қалауыңызша қанша сантиметр тоқисыз? Менде примерно, мен сізге қазір айтайын, менде примерно 4 сантиметр. 4 сантиметр резинка тоқисыз қалауыңызша. 1-1 тоқсаңыз болады. Менде мысалы 1-1. Көрдіңіз ба? И манжетті де солай еттім. И алдындағы жаңағы не деуші еді. Сосын түсіндірем оны. Ұмытып қала берем соның атын. Содан 130 петля санап алдық. Резинкасын тоқыдық. Содан кейін бабушкины петли деген узор болады. Тек қана оң ғана тоқып отырасыз. Тек қана оңмен тоқып отырасыз, оң жақпен. Теріс жағында оң тоқисыз, оң жағында теріс оң тоқисыз. Сол кезде мынандай бабушкины петли деген узор болады. Как изнаночный сияқты көрінеді, бірақ әдемі. Бұл узорда сіздің изделиеңіз созылып кетпейді. Жиналып тұрады. Сонымен тоқимыз. Бабушкины узормен 36 сантиметр тоқимыз. Главное, именно осы менің расчетым бойынша. Егер сіз кардиган ұзын қылам десеңіз, онда примерно өзіңіз жалғап қосасыз. Мейлі 46 болсын, бірақ все равно байқаңыз, бізге 10 штук жетті мына кардиганға. Мен тоққан мына кардиганға 10 моток жетті. Егер сіз ұзын қылам десеңіз, онда 12 моток қос алсаңыз болады. 12-14 моток қосып алсаңыз болады. Ұзындығын өзіңізге ыңғайлы етіп тоқисыз. 36 сантиметрден кейін біз убавление жасаймыз. Полочкалардың екі жағынан. Бір-бірден, мына жерден бір убавление жасаймыз. Тоже убавление тоже сізге байланысты. Мен сызып қойдым неше түрлі вариант. Қатты убавление болса, мына жерден уже каждый ряд сайын қосып отырасыз. Мен где-то 3 рет убавление жасадым, менікі мынау болды. Убавление жасаймыз да, бірінші рядтан сразу полочканы тоқимыз. Ары қарай тоқымаймыз, мыналарды тоқымаймыз. Полочканы тоқып аламыз. Ол бізде міне 30 петля. Біз 130 тоқыдық қой, 130-ды бөліп аламыз. Мысалы, 130-ды енді бөлеміз. Бізде екі полочка 30 петлядан болады. Спинкамыз 30 петля болады. Қалған 10 петляны біз 5-5-тен проймасына бөліп тастаймыз. Түсінікті ғой, міне тоқып келдік. Міне 36 сантиметр болды. 36 сантиметрден кейін бір убавка жасаймыз да, ары қарай тоқимыз. Мына жерден кері қайтамыз да, қайттан тоқимыз. Осылай 20 сантиметр тоқып,
Мына жерде убавканы жасап тұрамыз. Мысалы, каждый 5 рядтан жасасаңыз, 5 рет убавка жасасаңыз, уже нормально болады сізде. Резко жасамаңыз, плавно жасаңыз. Убавка деген плавно болады. Сразу жасасаңыз, сонда мында қисық болып қалады. Сол үшін мысалы каждый 3-ші рядтан не болмаса, 3-ші ряд мысалы бірге тоқыдық, қайтадан келдік, қайтадан 4-ші рядтан тоқисыз. Убавка. Сөйтіп каждый 4-ші рядтан уже мына жерден санаған кезде 4-ші рядтан убавка жасап тұрамыз да, мына горловинамызды шығарып аламыз. Мынаны тоқып болдық. Бұны петляға не болмаса өстіп қалдыра тұрамыз. Жаппаймыз. Так, содан кейін мынаны ортасын 5 петляны обязательно жабамыз. 5 петля жапқаннан кейін спинканы тоқимыз. Спинка 30 петля, тоже 20 сантиметр. Тоже жаппаймыз открытым виде. Ыңғайлы болмаса, онда басқа бізге спицаға, не болмаса басқа контрастный жіпке шешіп алсаңыз болады, чтобы мына петлялар шешіліп кетпеу керек. Спинканы тоқып болғаннан кейін екінші пройманы жабамыз. Бастадық, уже басында емес, мынау сияқты басында убавление жасамаймыз. Уже мына жерден бастадық, мына жерден бір убавка жасаймыз. Қайтадан келдік, 3-ші ряд убавка жасаймыз. Қайтадан келдік, 4-ші рядтан убавка жасаймыз. Сөйтіп, мына жерде қанша рет убавка жасадық, сонша рет симметрично мына жерден убавка жасаймыз. Мына біздің горловинамыз мындай ровно болу керек, да? Былай келіп тұру керек. Қисық былай болмау керек. Ровно, V-образная горловина шығу керек бізден. Тоқып аламыз, бітірдік. Енді біз мына екеуін жабамыз. Бір-біріне былай бүктеп. Спицамен оның бәрін мен көрсетем. Видеодан қалай істеу керек екенін. Біз қазір тура осындайды голубой цветте тоқимыз. Жіпті бәрін көрсетем. Былай шовтарын, плечевые швы жасап аламыз да, рукава жасаймыз, рукава тоқимыз. Сол плечевой шовтан мына жақ қой, міне проймамен, былай осы жерден біз петлямен 52 петля жасап рукав жасаймыз. Міне. Көрдіңіз бе, міне жаптық. Мен бәрін тігіп алдым, міне. Внутренний шов, міне көрдіңіз бе, қалай болады? Ішінен былай көрінеді. Ішінен міне көрінеді, міне шов. Ал сыртынан вообще көрінбейді. Көрдіңіз бе? Міне біздің шов, міне. Көрдіңіз бе? Түк көрінбейді. Енді осы шовты жасап алғаннан кейін біз мына жерден былай петляны іліп аламыз. Содан кейін тағы бабушкины петлемен 3 ряд тоқимыз. Бабушкин узор. Содан кейін мында әдемі малинки узорын тоқимыз. Бұның бәрін мен үйретемін. Рукав тоқып болғаннан кейін біз алдын тоқимыз. Резинка болатындай, мындай косичкасымен осындай қылып тоқимыз. Енді кардиган тоқиып бастайық. Менде мынандай жіп Alize Superlana Maxi. Бұл жерде қазір мен сізге көрсетемін, қалай метражын қараймыз. Міне 100 метрде 100 грамм 100 метр. Енді составын көрсеңіз болады. Составы мында міне 75 акрил, 25% жүн, турецкий. Негізі бұл пряжамен мен 10 жыл болып жұмыс істеп кетқаныма, өте жақсы пряжа. 25% жүн болса өте жылы изделияларыңыз шығады. Потом бұл не скатывается, созылмайды. Стелкаға салып жусаңыз еш нәрсе болмайды. Оған мен сізге гарантия беремін. 10 жыл болып жұмыс істегеніме. Менде бүгін осындай түс. Егер осындай түс қаласаңыз, колор 480 дейді. Енді вопрос туындайтын шығар. Қайдан жіп аламыз? Жіпті магазиннен сатып аламыз. Меланж KZ, рукоделие KZ. Не болмаса біздің өзіміздің барахолка. Содан кейін мына спица, сороковка деген мынандай болады. Қысқа. И ұзыны. Основной туловище кардигана тоқығанға мындай ұзын керек. Мынау қысқасы рукавқа. Менде қазір мен сізге көрсетейін 7 болу керек. Қазір 7. Енді мына жібімізді спицаға 130 петля аламыз. Бастаймыз. Жіпті шығарған кезде былай алмаймыз. Ішінен алсаңыз, сізге ыңғайлы болады. Өзінің ішінен шығарып аламыз.
Мен қазір керек өзім длинамды алып аламын да, содан. Мынау пока бізге қысқа петля керек емес. Егер возможность болмаса, Magic Loop дейтін не бар, способ бар, рукав тоқитын. Оны да көрсетем. Не болмаса интернеттен көрсеңіз болады. YouTube'да ол туралы материал өте көп. Мен қазір керек емес заттардың бәрін алып тастайын. Бізге міне 130 петля алу керек. Менің способым былай. Қазір мен камерамды дұрыстап қойып алайыншы. Дұрыс тұрған жоқ сияқты. Былай. Ішіне кіргіземіз де. Бірінші петлямыз бар. Осымен 130 петля аламыз. 130 петля алдық. Тағы да 2 дополнительный петля аламыз. Ол біздің кромочный петляларымыз болады. 131, 130, 132. Енді біз резинка тоқимыз. Бірде-бір тоқиық. Самый простой способ. Міне мына оң терісін, оң тоқуымыз. Бірінші петляны біз тоқмаймыз. Біз петляны просто шешіп, мынау петляға ауыстырамыз. Келесіден тоқимыз. Оң. Міне оң. Теріс, изнаночная. Лицевая. Изнаночная. Лицевая, изнаночная. Аяғына шейін тоқып келдім. Почти. Лицевая, изнаночная. Соңғы петляны біз обязательно изнаночная теріс тоқимыз. Енді келесі ряд бізде по рисунку қалай келеді? Оңды оң, теріс тоқи береміз. Осылай біз қазір мен сізге айтам, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ряд тоқимыз. 7 рядымыз сол 4 сантиметр болады. Мынау оң, мынау теріс. Мына жерде несі бар? Теріс. Мына өрілген косичкасы бар, оң. И осылай тағы да мына екінші ряд, тағы да 5 ряд тоқимыз. Негізі қатып қалған қағида жоқ, 7 ряд деп. Өзіңіз қалай сізге ұнайды, солай тоқсаңыз болады. Менде мысалы маған осы 6 ряд жеткілікті деп санаймын. Мысалы бұдан да дәу, мысалы мен қаламаймын, қалың тағы да болған резинканы. Сол себепті мен ары қарай біздің өзіміздің кардиганымыздың основной полотносын тоқуға кірістім. Бізге жаңағы бабушкин узор деген, бабушкин петли деген узор андай болып келеді. Изнаночный ряд сияқты келеді. Оны қалай тоқимыз? Кромочныйды шешіп аламыз. И барлық петлялар оң тоқылады. Тек қана оңмен тоқимыз. Изнаночный ряд тоже солай болады. Тек қана оң рядпен тоқып отырамыз. Солай до конца біздің керекті проймаға дейінгі біздің ұзындығымызға дейін тоқимыз. То есть мына жерге дейін. тоқимыз. Міне біз резинка тоқыдық. 4 сантиметрдей шықты. Енді біз осы жерден бабушкин петля бастадық та, енді мына проймаға дейін, мына жерге дейін тоқимыз. Бізде 36 сантиметр. Тоже қатып қалған қағида емес. 36-тан төмен болмау керек. Ұзын қылам десеңіз, можете ұзын қылуға. 5 сантиметр, 2 сантиметр, 3 сантиметр. Онда ешқандай оған не жоқ. Айырмашылық жоқ. Пройманы тоқып аламыз, керек өзіміздің длинамызға дейін. Сосын ары қарай кездесеміз. Сәлем достар. Енді біз жалғастырғанымыз. Біздің ұзындығымыз примерно 33 сантиметр, 35 сантиметр деп айтайық. Себебі бұл пряжа именно мына Alize, именно мына пряжа Superlana Maxi. После тепловой обработки, жаңағы пар тіккенде жоғаннан кейін бұл созылады. Сол үшін тоже соны ескере кетіңіздер. Үлкен болып кетпесін деген ой кейін. 35 сантиметр болды. Енді біз кардиганымызды бөлеміз. Алдында мен сіз кеттің схемаға қарасаңыз, мына жерде міне біздің кардиганымыз, мына жерге дейін тоқыдық. Общая длина бізде 35-36 мен 35 сантиметр алып жасадым. Енді біз мына полочканы мынаны отдельно тоқимыз. Мына жерде убавкалар бар. Осы убавкаларды біз қазір көрсетем қалай тоқылады екен. Мына жерде мен болып өткенде бізде 130 болды ғой петля.
130-ды біз бөлдік. 60 сантиметр 60 петляны 2-ке бөлгенде 30 петля мына жер, арты 30 петля. Ой, 60 петля. И мына жері 2 полочка 30 петлядан, спинка 60 петля болады ғой. Проймасы 5 петлядан келеді мына жерде. И содан кейін біз былай планка тоқимыз вокруг. Плечевой шов жасаймыз, оның бәрін үйретем. Енді полочка тоқуға кірісейік. Так, убавкасын ұмытпаймыз. Мында бірінші кромочный шешіп аламыз, тоқымаймыз. Шештік. Бір петля тоқыдық. Қалған мысалы, келесі мысалы, бірінші кромочный саналмайды, бірінші, на кромочный санамаймыз. Екінші, үшінші петляны бірге тоқимыз. Солай біздің убавкамыз болады. Никогда мына жерден бірінші петлядан сразу, мысалы, 1 мен 2-ні біз несек, мына жерде дырка болып қалады. Мысалы, былай сразу кромочный тоқып алып, сразу убавка жасасақ, онда мына жерде дырка болады. Ол әдемі көрінбей қалады. Сол үшін 1 петля тоқып аламыз. Содан кейін қалған емес, келесі 3 пен 2-ні бірге тоқимыз. Енді санап отырамыз. Мында бізде 4 петля болу керек. 1, 2, 3, жаңағы убавкамен қосқанда 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ары қарай тоқымаймыз. Спицімізді ыңғайлап алып аламыз да, ары қарай кері қарай тоқимыз. Мына жерде жіп міне былай келіп тұр. Перед спицами, перед работой болып тұр. Бізге его надо за работу. Ол үшін просто спицаны мына жіпті алдына келтіріп, қалай тұр, солай келтіреміз де, артына қоя саламыз. В дальнейшем ары қарай стікі өзі ары қарай тоқылып кетеді. Автоматически. Так, мына бізде екінші ряд. Екінші ряд. Үшінші рядта убавка жасамаймыз. Пропускаем. Себебі бізге плавный переход керек болғандықтан біз пропускаем. Кромочный шешеміз. Мынау бізде үшінші ряд. Так. Үшінші ряд. Бесінші ряд. Төртінші ряд. Бесінші рядта убавка жасаймыз. Через убавку жасаймыз. Бір убавка жасадыңыз, бірінші рядта. Үшінші жасамаймыз, бесте жасаймыз. Жетте жасамаймыз, 9. Бесеу болса, мне кажется, глубокий болып кетеді. Мына опять кромочную снимаем. Бірінші петляны тоқимыз. Қалған 2 мен 3-ті бірге тоқимыз. Бұл бесінші ряд біздің. Жетінші ряд, келесі рядты, жетінші ряд пропускаем. 9-шы рядта жасаймыз. Сосын 11-шы рядта жасаймыз. Содан ары қарай без убавки біздің өзімізге керек длинаны тоқимыз. Ол 20 сантиметр примерно. 20-22 болса бола береді. Все, тоқып алайық, сосын кездесеміз. Біз тоқып болдық. Мен жібімді кестім. Қазір мен сізге көрсетемін не болып шыққанын. Смотрите. Көрдіңіз бе, плавный переходты. Көрдіңіз бе, былай келе жатыр, міне бізді алды. Міне былай келе жатыр, мына жерде уже горловина басталады. Көрдіңіз бе? Мына жерде бізде 1, 2, 3, 4 убавка. Былай көрдіңіз бе, әдемі бізде горловинамыз шықты. Енді бірінші полочка бізде дайын. Ары қарай жібімізді кесіп тастадық. Кесеміз. Ары қарай біз тоқымаймыз. Петляларды жаппаймыз. Ашық күйінде қалдырамыз. Ыңғайсыз болса сіздерге, сіз бұл неңізді, петляларды контрастный, ақ немесе қара, осы түсіңізден ашық шаш кетпейтіндей на петляларыңызды кигізіп жіпке байлап қойыңыз. Біз ары қарай енді планка тоқимыз. Ой, планка емес, спинку тоқимыз. Ол үшін бізге 5 петля жабу керек. Біздің проймамыз бар. Мына жерде бізде басталды. Бір минут. Маған ыңғайлы, мен шешпей-ақ осымен тоқи берем. Маған солай ыңғайлы. Оны шешіп, лишний манипуляция мен ұнатпаймын. Сол себепті мен шешпеймін. Енді мына жерден бізге 5 петля жабуымыз керек. Қарапайым тәсіл өзіміздің бұрынғы апаларымыз үйреткен тәсіл. 2 петляны аламыз да шығарамыз. Раз. Мына кончикті бірге алып жатырмын. Себебі бізге кончик керек емес. 2, 3,
төртеу, бесеу. Бесеу. Ары қарай біз санаймыз, 60 петля санаймыз. Мынау кромочный болып қалады. Потому что мына петляны жаптық қой, 5 петляны жапқандан кезде мынауымыз қалды. Бұны санамаймыз. Енді 60 петля аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Видите, уже хотя қателеспей, ровно петля в петлю должна быть. Ровно 60, 60, 61, 62 болса, біздің шовымыз уже дұрыс болмай қалады. Мен сіздермен сөйлесіп тағынып қалдым. Мынаны санамаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Енді 30 керек. 31, 32, 33, 34, 36, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50. Ешқандай убавка, прибавка, ешнәрсе істемейміз. Прямой полотно. Ровно қанша мына ряд тоқыдыңыз, мына жерде былай санап аласыз. Мысалы, міне. Мына жерден басталды. Міне көрдіңіз, камера көрсетпей тұр. Міне. Мына жерден басталды. Міне. Мына жерден бастап, міне. Мына жерден санайсыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, мынандай бугорок болу керек. Изнаночный рядтан 17. 17 болу керек. Ал тоқимыз 17. Мына жерден біздің айналып кетті опять петлямыз, көрдіңіз? Қайтып орнына келтіреміз де, бірінші кромочный шешеміз, қайтып орнына апарамыз. Ары қарай тоқимыз. 60 петлямызды примерно 38 ряд шықты менде. 35 ряд. 34, 17 шықты ғой, 17 бугорок изнаночный. 2-ге көбейтеміз. 34, 35 рядта. Сол кезде уже ары қарай көрсеміз. Спинкамыз тоқып алайық. Содан кейін көрсетемін қалай симметрично болу үшін келесі полочкасын тоқуды көрсетемін. Содан плечевой шов, одан рукава, содан кейін планка. Сөйтіп біз кардиганымызды тамамдаймыз, қыздар. Міне, бірінші рядын тоқыдым. Ал енді ары қарай самостоятельно өзіміз тоқып сосын кездесерміз. Обязательно келесі самый соңғы петляны біз изнаночный тоқимыз. Все, қыздар, кездескенше. Сәлем, достар. Мен спинканың соңғы рядына жеттім. Алдында біз планканы тоқығадық. Содан кейін өзіміз спинкасын тоққан болатымыз. Спинканы тоқып біттік. Енді біз келесі полочкаға, екінші полочкамызға көшеміз. Ол үшін біз бірінші санап аламыз. Бұрынғыда айтып кеткенде бізде міне полочкамызда көрдіңіз, мына жерде 30 петля болу керек. Арада 5 петлядан проймаға қалдырамыз. Сонда бізде 35 петля болу керек. Қайтып жамамыз. Мына жерде міне болды ғой біздің. Міне соңғы рядымыздан кейін біз жібімізді кесіп тастаймыз. 20 сантиметр алып тастаңыз. 31 петля, потому что біздің кромочныйымыз бар. Мына жерде четкі петляны біз санамаймыз. 4 петляны жаптық. 1, 2, 3, 4. Енді бізге 5-сін жабамыз. Екеуін бірге алып, мына петлямызды қайтадан сол жаққа кигіземіз. Енді мына жерде бізде 31 петля. Соны тоқимыз убавкасымен. Убавканы жасаймыз бас жағында емес, аяқ жағында жасаймыз. Через ряд убавка жасап Енді мына ряд тоқып тастайық. Міне мынау алдық. Енді мына екеуін тоқып, мына екеуін бірге тоқимыз. Сол кезде убавкамыз біздің в конце ряда болады. Енді мына рядта біз убавка жасамаймыз, тек қана тоқимыз. Мынау біздің полочкамыз. Көрдіңіз, уже скос келе жатыр былай қарай. Бірінші ряд тоқыдық, сразу убавка жасадық. Кері айналдық. 3-ші убавкада жасамаймыз. 4-ші убавка изнаночная, 5-ші убавкада жасаймыз. 5-ші 6-да жасаймыз, изнаночный 7-де жасамаймыз. 8 изнаночный 9-да жасаймыз. Сөйтіп через ряд мынау сияқты басында мен көрсеткендей
мынау сияқты былай сол кезде біздің көрдіңіз скос кетеді. Қазір көрінбей тұр неде. Бұл қазір тоқ біткен кезде бәрі сізге көрінеді. Көрдіңіз міне келе жатып былай плавный переход. Сосын мына жерге біз планка тоқимыз, резинка. Тура мынау сияқты. Аяқ жағында міне мынандай примерно осындай болады. Өстіп планка тоқысақ, сол кезде білінеді, әдемі көрінеді. Ал енді қыздар өздерің тоқып алыңдар. Сосын кейін жүздесеміз. Міне біз біркелкі тоқып алдық. Міне біздің тушкамыз осылай болады. Көрдіңіз мына плавный переход. Егер через ряд тоқитын болсақ, оның былай резко болады дейді, әдемі болмай тұрады. Мына плавный переход через ряд. Қазір мына жерде плечевой шов жасаймыз. Екі жағын қазір көрсетемін. Содан кейін мына проймадан былай вокруг айналдырып рукаваға 52 петля аламыз. Соның бәрін көрсетемін қазір. Үшінші біз керек болады. Жаңа біз рукавқа қалдырып қойған 3 неміз бар ғой, соны аламыз. Бәрін біркелкі келтіріп аламыз. Мына жібіміз, әлі жіпті кескен жоқпыз. Мына үшінші бізбен мынаны ұстап тұрып бірге тоқимыз. Мынаны іліп аламыз, мынаны іліп аламыз. Екеуін іліп алдық. Енді былай шығарамыз. Потом мынаны обратно кигіземіз. Мынаған екеуіне қайтадан екеумен үшеуін бірге аламыз. Көрдіңіз, сол кезде 3 петля бірге келеді. Қайтадан кигіземіз. Екеуіне мынаны алдық. Мына көрдіңіз, бірінші бізден, екінші бізден алдық та, мына іліп аламыз. Әрине бұл оңай емес, зато стоит деймі, результат жақсы болады. Білінбей қалады да, қай ряд не болған, қай жер шов екен білмей қаласыз. Мына іліп аламыз, шығарамыз. Мына ғой, мына қараңыз. Мынау петляны аламыз, мынаны ілеміз, шығарып, мынамен жабамыз. Осылай ыңғайлы болатын жердерге. Қатты туго тоқымаңыздар. Шов дейтін не болу керек, свободно болу керек, себебі после обработки ФТО-дан кейін, влажный тепловой обработкадан кейін, мына шовыңыз, мына бүкіл тул емеңіз жаңағы изделие созылады да, шовыңыз не болып қалады, қысқа болып қалады, сол кезде некрасиво, әдемі болмай қалады. Сол үшін свободно тоқимыз. Қатты ырбитып тоқымаңыздар енді. Қатты жібіңіз тартпаңыз. Свободно қылып тігіп шығамыз. Бұл плечевой шов. Камерамды дұрыстап қойып алайыншы. Шығардық. Екі жақ бірдей симметричный болса, ешқандай ошибкаңыз болмайды. Петля в петлю болады. Өзі білінбейді даже. Арт жағы изнаночка жақтан вообще көрінбейді. Көрдіңіз? Қазір обработкадан кейін вообще көрінбей қалады. Незаметно. Плечевой шов жасадық. Енді бізге на изнаночный ряд, бұны біз енді оң жаққа бұрып аламыз. Себебі рукаваны оң жаққа бұрып тоқыған оңай. Бұл біздің оң жағымыз. Көрдіңіз? Ешқандай шов ештеңе көрінбейді. Тек қана міне шов. Оң жаққа бұрып аламыз да. Рукава тоқу үшін бізге мына көрдіңіз бе? Плечевой шовтың арқасынан, көрдіңіз бе? Мынаны айналдыра 52 петля аламыз. Мына кромочный петля арқылы. Ол үшін бізге сороковка керек. Сороковка деген осы үшін алдық біз. Бірінші, екінші, мына кромочный өзінің тесіктер дайын тұр. Мына жерге келген кезде біз проймаға жаптық қой. Проймамен мына біздің проймамыз. Бұл жерде әр петляға келе береді. Кішкене туго болады. Содан кейін келесіге. Оларына бәрі біз өз алып барады, қолыңыз өз алып барады. Сосын дырка болмау үшін, мына жерде көрдіңіз, дырка болады. Осындай дырка болмас үшін біз көрдіңіз, мына кромочный мен мына кромочный арасы дырка болады кейде. Еще дырка әдемі көрінбейді. Сол себепті мынаны көрдіңіз, мына екеуінің ортасынан бір петля аламыз.
Содан кейін мына жерден тағы петля аламыз. Сол кезде дыркамыз онша қатты көрінбейді. Тоқу барысында бұл білінбей кетеді. Содан кейін проймамыздың несін алып шығамыз. Міне, әр петлядан бір петля. Содан кейін мына жер и екінші пройма мына жер тоже. Мына жер дырка болып қалмас үшін дырка болып қалмас үшін біз мына жерден аламыз бір петля. Содан кейін мына жерден аламыз бір петля. Көрдіңіз, уже дырка жоқ. Содан кейін мына екеуінің ортасынан жаңағы алғандай. Мына екеуінің ортасы. Ары қарай кромочныймен кете береміз. Раппорт узоры 6 петля, 6 ряд қой. Сол себепті бізге 48 петля сразу узор бастап кеткенге жетеді. Но біз кішкене бабушкины петлемен бір 10 шақты рет тоқимыз. Круговой вязанияда бабушкины петля тоқу үшін мен қазір бір нәрсесін көрсетемін. Бізде мына узорды қараған кезде лицевой ряд болып тұр. Бұл негізі бабушкин узор деген былай созып қарасаңыз, көрдіңіз, бір лицевой мен бір изнаночный мен алмасып тұрады. Ал круговой кезде біз уже кәдімгідей изнаночный тоқимыз, не болмаса келесі ряд лицевой тоқимыз. Оң теріс деп өз бөлініп тұрады. Енді мына қолдық жақтан бастаймыз. Набор петли бізде лицевой басталса, біз ары қарай изнаночный тоқимыз. Изнаночный тоқимыз енді. Тек қана изнаночный тоқып тұрамыз, бір ряд. Келесі ряд уже лицевой. Үшінші ряд изнаночный, төртінші ряд лицевой деп бір 8-10 ряд тоқимыз. Мен 8 ряд тоқыдым. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8 ряд тоқыдым. Енді біз бабушкиның петли деген узорды маленький узорына дайындап аламыз. Ол үшін бізге былай тоқимыз. Бір лицевой, екі изнаночный, бір лицевой, екі изнаночный, бір лицевой, екі изнаночный деп бір ряд тоқып аламыз. Мен тоқып дайындап алдым. Енді бізге узор маленький тоқимыз. Міне, бізге мынау подмышка жағымыз. Мына жерде міне соңғы ряд. Соңғы петля. Бұл жерде лицевой. Лицевойда былай істейміз. Біз мына лицевойдан 5 петля шығаруымыз керек. Біз қалай істейміз? Кіргіземіз. Бізді шығармай. Қатты ұстамаймыз. Туға ұстасаңыз болмай қалады. Шығардық. Накид. Қайтадан іліп аламыз. Накид. Қайтадан іліп аламыз. Сол кезде бізде бір петлядан 1, 2, 3, 4, 5 петля. Изнаночный екі. Мына лицевойды тимейміз. Келесі екі изнаночный. Чередуем. То есть әр лицевойдан кейін мынандай маленько жасаймыз. Бір петлядан 5 петля шығаруымыз керек. Саламыз. Мына бізімізді шығармаймыз, топ тұрамыз. Раз. Накид. Іліп аламыз. Накид. Қайтадан іліп аламыз. 5 ряд. 5 петля. Екі изнаночный, лицевой. Екі изнаночный. Тағы да 1, 2, 3, 4, 5. Екі изнаночный, лицевой. Опять екі изнаночный. Опять 1, 2, 3, 4, 5. Изнаночный, лицевой, изнаночный. Опять 1, 2, 3, 4, 5. Екі изнаночный, лицевой, екі изнаночный, 1, 2, 3, 4, 5. Екі изнаночный, лицевой. Екінші рядымыз. Лицевой. Так, енді екі изнаночный. Тағы да жай көрсетейін. Лицевойға
саламыз, шығармаймыз, ұстап тұрамыз. Накид ішіне салып қайттан іліп аламыз. Накид қайтадан іліп аламыз. Сол кезде бізде 5 петля болады. 2 изнаночный, лицевая. Тағы да последний малинкамыз. 1, 2, 3, 4, 5. Изнаночный, лицевая. Енді келесі ретте по рисунку тоқимыз. Петлялар қалай келеді, солай тоқимыз. 2 изнаночный. Малинканың ішіндегі 5 нені изнаночный тоқимыз. Тағы 2 изнаночный, лицевой. Изнаночный. 2 малинкамыз. 5 изнаночный. Тағы 2 изнаночный, лицевой. Осылай біз бірінші ряд, тағы да 4 ряд тоқимыз. Осылай. Міне біз тоқып алдық. Бірінші узорымыздың рапорты міне көрдіңіз. 5 ряд тоқыдық. 1, 2, 3, 4, 5. Енді бізге бұл узорды шахматный порядке мынаған ауыстыру керек, мына лицевой петляларға. Оны қалай істейміз? Мына соңғы малинканы бітірдік. Бірдей болды. Рядымыз бітті. Енді мына рядтан 5, мына петлядан 5 петля шығарамыз. Содан кейін 2 изнаночный. И жаңағы 5 петлямызды біріктіріп, бір петля жасаймыз. 5-еуін алып, былай біріктіреміз де, асықпай отырып петля шығарамыз. Сосын тағы изнаночный. Содан қайта 1, 2, 3, 4, 5. 2 изнаночный. И жаңағы 5 біздің петлямыз ортадағы. 2 изнаночный. 1, 2, 3, 4, 5. 2 изнаночный и біреу. 2 изнаночный. 2, 3, 4, 5. 2 изнаночный. На екеуі. Былай. Сосын опять 2, 3, 4, 5. Солай тоқимыз. 2 изнаночный. Ортадағы 5 петляны бір петля шығарамыз. 1, 2, 3, 4, 5. Тағы да 2 петля изнаночный. И солай до конца ряда. Рядымыз бітті. Енді тура солай мындай узор тоқимыз маленький. Сонда бұлар шахматный порядке ауысып отырады. Енді мына жерде жаңағы ұзын көрдіңіз, лицевойдан маленький шығады, ал мынау екеуі орын ауысады. Екеуі кезек-кезек ауысып отырады. Сөйтіп біз өзіңізге қалауыңызша қанша ұзындық керек, сонша тоқып аламыз. Киіп көресіз, иығыңызға киіп, көріп, өлшеп, былай керек длинаңызды тоқисыз. Мүмкін тағы бір 7 узор керек болады, мүмкін 6 узор керек болады. Рапорт узоры. Не болмаса 5 ма? Өзіңіздің керекті ұзындығыңызға дейін өстіп шахматный порядке тоқисыз. Біз жеңімізді тоқып алдық. Мен бірінші жең тоқыдым. Бізде мынандай узордан малинка деген узормен осындай болады. Көрдіңіз, қандай әдемі малинка. Менде 7 рапорт шықты. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Содан кейін мен біздің петляларымыз қысқартып, мынандай манжет жасадым да жаптым. Бұнысы жеңге рукавқа кірсейік. Мен 7-не тоқып болдым. Мындай манжет жасаймыз. Манжетіміз резинка 1-1. Рет тоқимыз да жабамыз. Так, мына біздің рядымыз бітті. Енді бізге мынаны до конца бітіру керек. Мына маленьканы жабамыз. Бұл соңғы ряд. Рапорттың соңғы ряды. 2 изнаночный. 5 петля бірге тоқимыз лицевоймен. 2 изнаночный. Мына жерге уже біз узор салмаймыз. Тек қана
лицевой болады. Енді 2 изнаночный. Мектен санап аламыз. 2-ін, 5-еуін бірге. Осы рядымыз бітіргеннен кейін біз манжет тоқуға кірісеміз. Манжет тоққан кезде біз қаттырақ тоқимыз. Жібімізді бос қалмаймыз. Осы жерде мен сізге Magic Loops деген әдісті көрсетемін. Егер сіздің сол Magic Loops пен егер сізде сороковка спицы болмаса, сол Magic Loops пен ұзын метровый, болмаса 80-60 ұзын спицалармен жеңін тоқуға болады. Аз қалды. Негізі осы мен айтқан немен жаңағы кардиган тоқсаңыз, любой кардиган тоқсаңыз болады. Не обязательно жеңін осында маленько узор қылып. Жеңін жай осы поточный вязкамен тоқсаңыз да, любой кардиган шығады. Әртүрлі стильде тоқсаңыз болады. Оны өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Мысалы, мына жеңнің орнына, мындай узордың орнына, әшейін мындай бастадық қой бағана 4-нені. Осы мына 3 рядымызды өстіп до конца алып кетсеңіз де, әп-әдемі кардиган шығады. Так, міне біздің неміз бітті. Мынаны біз жаптық. Малинкамыз сформирован. Енді бірінші ряд манжетке мына лицевоймен тоқып аламыз. Уже по рисунку тоқимыз. Тек қана мына 2 изнаночныйды бір қылып аламыз. Екеуін бірге тоқимыз. Ну, лицевой болып қалады. Мына екеуін бірге тоқимыз. Опять бірге тоқимыз. Сол кезде біздің петляларымыз количествосы қысқарады. Мен қазір санаймын, қанша болатын. Намного қысқарады. Негізі, егер қалдырсақ, 1-2 деп, мысалы, бір лицевой, 2 изнаночный тоқсақ, онда біздің манжетіміз не болып қалады. Ондай үлкен болып тұрады да, и ұстамай қалады. Негізі 1-1 манжет болған дұрыс, потому что біздің бастағанымыз көрдіңіз, 1-1. Осындай немен бастадыңыз ба? Манжет, планка бәрі осындай болған дұрыс, өзі әдемі көрінеді, сәйкестікпен. А егер сіз бастаған кезде 2-2, 2-1, 1-2 деп тоқсаңыз, мысалы 1-2 деген мысалы 1 изнаночный, 1 лицевой, 2 изнаночныймен тоқсаңыз болады. Не болмаса 2 лицевой, 2 изнаночный тоқыдыңыз ба, өстіп бастадыңыз ба, онда манжетіңізде, планкаңызда сондай болу керек. Бұл өте маңызды. Так, мынамен бірге сөйлеп отырып, бөлек тоқып қойдым. Мына екеуін бірге тоқимыз. 2 изнаночныйды бірге тоқимыз. Сол кезде біздің мына петляларымыз, мына көрдіңіз, мына рабочий нит мынау алдына келеміз де, мына екеуін былай іліп аламыз. Хоп. Мынау бірге болып қала береді. Лицевой болады. Өстіп тоқып алғаннан кейін мен сізге Magic Loops әдісін көрсетемін. Так, мына рядымыз бітті. Енді қараңыз, мына жерде біздің петлямыз қысқарды количествосы. Көрдіңіз, и тоқуға ыңғайсыз, себебі тоққан кезде, былай еткен кезде, мына неміз керіліп ыңғайсызданады. Петлямыз созылып кетеді. Сол үшін Magic Loop деген әдісті қолданамыз. Ол үшін мына тоққан изделиемізді қақ ортасынан 2-ге бөліп аламыз. На глаз. Мына көрдіңіз ба? Мына былай бөлдік. Соңғы мына жерден мынаны былай шығарамыз да. Мына жерді до конца ұстаймыз, чтобы тоқуға ыңғайлы болатындай ыңғайластырып аламыз да. Ал мына бізімізді мына екінші жағын до конца шығарып аламыз. Сол кезде мына жерде кішкене қалып тұрады. Ыңғайлы болып. Негізі ыңғайсыз болады, бірақ қолыңыз кейін үйреніп кетеді. Бір не ыңғайлы етіп ұстап алсаңыз, мына жібімізді бәрін реттестіріп алайық. Бірақ мына екі ортасын туғы қатты тартып тоқыңыз, себебі жіп қалып қалса, арасы ашық болып әдемі көрінбей қалады. Мына жерді бөлдік қой, көрдіңіз, арасын бөлдік қой. Мына жерде жіп қатты қалып қалуы мүмкін, сол үшін жерді қатты тартамыз да. Қатты до конца максимально тартамыз да, ары қарай уже тоқимыз. Бізде мына жерде изнаночный ряд, изнаночный петля тоқып қатты ұстап тұрамыз мына жерін. Негізі манжетті қатты тоққан дұрыс. Не болмаса, егер сізде возможность болса, осы біздің 7-ші семерка спицамыздан бір размер төмен алсаңыз, қатты тоқылады. Но это не обязательно. Просто мына осы манжетті қаттырақ тоқсаңыз, мына жеріңізді қатты ұстап тұрсаңыз, туго тоқыңыз да.
тығыз тоқыңыз. Мына жерге дейін тоқып алдық. Қазір до конца мына бірінші жақтықы, сол жақтықын біздегі петлердің бәрін тоқып аламыз да. Мынау болды ғой. Енді мына жерге алмастырамыз. Мынаны жібереміз де. Қазір мен былай алмастырған. Мынаны тоқып болдық қой. Енді наоборот істейміз. Мына бізді орнына қоямыз да. Былай жібімізді келтіріп дайындап аламыз. Арасына кетіп қалса ыңғайсыз болады. Мына жерде мен дұрыс тоқымаппын. Қазір мынаны шығарып жіберейін де, мынаны кіргізейін. Мынаны опять сол жаңағыдай кіргізіп аламыз до конца. Жұмысқа дайындап аламыз мына петляларымызды. Спицаға кіргізіп, туған нағыл жұмыс ұстап тұрамыз. Енді мынаны кішкене қаттырақ тартамыз да, дайындап аламыз. Жібімізді ұстап тұрамыз. Ұстап тұрғаннан кейін мына бізді тартамыз. Сол кезде мына жерде жаңағыдай Magic Loops. Негізі ұзын спицамен ыңғайлы болады. Бірақ былай да ыңғайластыруға болады. Мына жерде бізде уже изнаночный тоқыдық. Енді лицевой тоқимыз. Тартып тұрамыз. Қаттырақ тоқуға тырысыңыздар. Не болмаса сізде андай жаңағы носки тоқитын болады ғой. Прямые спицы. 4-еу, 5-еу. Сондаймен тоқсаңыз да болады. Бірақ, если честно, былай да ыңғайлы. Қолыңыз келістіріп алсаңыз, ыңғайластыра аласыз. Ыңғайлы қылып қойып алсаңыз, бұл әдісте өте оңай. Енді мынаны тартамыз. Мынаны алмастырамыз. Мына жерден кетіп қалмасын. Ортасынан. Опять осылай. Сөйтіп айналдыра 5 міне санайдық. Біз уже 2 рет тоқыдық. Енді 3 рядымыз қалды. Манжетімізді тоққан кезде екеуінің количествосы бірдей болу керек, рядтардың. Бір ұзын, бір қысқа жең деген болмайды. Егер сіз қателесем деп отырсаңыз, қателесем десеңіз, сонда бірінші жеңді тоққан кезде жазып отыру керек. Бірінші ряд, екінші ряд, үшінші ряд, мысалы, бір ряд тоқыдыңыз ба? Мысалы, мына рядты сіз бас жағын білмейсіз, ол үшін маркер қойсаңыз болады. Начало ряда деп ше. Мысалы, мынау ортасы. Мен уже білемін, қанша жыл тоқығаннан кейін мынау ортасы бізде. Мына жағы біздің конец ряда. Осы жерге кішкентай маркер нетіп қойсаңыз, уже біліп отырасыз конец ряда екенін. Сол мысалы бірінші жең тоқығанда шатаспау үшін қанша ряд тоқыдыңыз? Бір ряд тоқыған соң мына маркер кейін соң біреу жазып отырасыз. Бір ряд айландырасыз да, екеу, или палочка қойып отырыңыз. Үшінші ряд айландырдыңыз, палочка. Содан санап отырасыз, қанша палочка тоқыдыңыз, сонша ряд. И келесі жеңге, рукавқа тура сонша ряд тоқисыз. Сол кезде сіздің жеңдеріңіз тура болады. Басында менде тоже сондай әдістер қолданбайтынмын. Әшейін тоқи беретінмін на глаз деп. Сол кезде бір жең ұзын, бір жең қысқа болған кардигандар болған ондай. Соны бір сөйтіп, қайтадан тоқып, сөйтіп жүретін басында. Ал қазір всегда ручка, блокнот. Егер мында узор болса, онда уже сама собой узорға қарап, уже раппорт узорын білесіз. Узорға қарап, уже санап, ары қарай тоқисыз. Біз мына кардиган тоқып болғаннан кейін не тоқимыз? Повязка на голову тоқимыз. Осы кардиганға арналған. Бізде бір маток қалды. Мысалы, бір маток қалды. Бұл маток мен қазір планкаға қосам. И кішкене қалады. Как раз біздің повязкамызға жетеді. Повязка тоқу оңай. Кардиган тоқып алсаңыз, повязка это сізге әшейін болады. Содан кейін келесі мастер-класс ол. Кардиган тоже болады, только с регланом. Регланом деген кардиган тоқаны жақсы көремін, себебі ешқандай шов керек емес. Жеңінен бастап, жағасынан бастап, етегіне шейін целиком алып шығасыз. Ол тоже оңай. Ол стилі біліп алсаңыз, өзіңіз қалауыңызша, узорға байланысты. Қандай узормен стилін өзіңіз таңдап, фантазияңызға байланысты любой кардиган тоқуға болады. Любой. Кішкентай қыздарға, даже мужской тоқсаңыз болады. Әпкелеріңізге, үлкен мамаларыңызға, сіңілдеріңізге бәрін тоқуға болады. Так, мынау бізде рядымыз соңы болды. Санайық 1, 2, 3, 4, 5. Енді бір ряд, содан кейін рядты жабамыз. Жапқанда бізге эластичный закрытие деген болады. Мына жер созып тұратын. А то қатты тоқсаңыз, мына жеріңіз тарсып қалады да, созылмайды. Мынау эластичный закрытие петель деп аталады. Көрдіңіз бе? 1, 2, 3, 4, 5. В принципе, былай қараған кезде бізде уже все можно закрывать. Мені опять көрдіңіз, міне былай салыстырып аласыз. Міне уже можно закрывать. Міне 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Это мен қате санағаным ғой. Мына жерде
міне тура солай болады. Енді петлямыз уже жаба берсек болады екен. Если былай салыстырған кезде міне мына ортасымен мынаның ортасын бүйтіп салыстырған кезде міне бірдей болу керек та. Все, мен уже көп сөйлеп отырып бір рет тоқиын деп отырмын. Енді петлямызды жабамыз. Жапқан кезде мына жерден бастаймыз. Изнаночный уже бітті ғой. Жаңағыдай ыңғайлы ұстап аламыз. Бірінші екі петляны былай кіргізіп алдық. Кіргіздік. Қазір 1 минут. Кіргізіп аламыз екеуін мынаған. Міне былай. Екеуін алып бір петля шығарамыз. Накид. Мынаған кигіземіз. Мынаны шығарамыз. Тартамыз. Содан мынаны шығарамыз. Накид. Іліп аламыз. Шығарамыз. Тартамыз. Мынаны аламыз. Накид. Іліп аламыз. Накидті шығарамыз. Тартамыз. Мына жер тарту керек. Мына петлямызды шығарамыз. Накид. Іліп аламыз. Накидімізді шығарамыз. Обязательно тартамыз. Былай жаба береміз. Обязательно мына ортасындағы петляны тартып отырыңыздар. Қатты тоқым етпеңіз. Жаппаңыз. Свободно болу керек. Сол кезде мынандай косичка болады мына жерде. Накид, іліп аламыз, шығарамыз. Мынаны жабамыз. Так, енді мына жерде ыңғайластырып аламыз. Мынаны жарып қоямыз, чтобы кетіп қалмас үшін. Енді мына жағымызды дайындап аламыз. Көрдіңіз бе, мына жерде жіптер арасы ашық болмау үшін, сол себепті қатты етіп тартып тоқимыз. Мына именно екеуін бөлген кездегі ара қашықтығы қатты ұзын болмау керек. Сол кезде ұзын болса әдемі болмай қалады. Узор кетіп қалады уже. Так, алға жалғастырамыз. Накид, мына жерде петлямыз тұр ғой. Накид. Іліп аламыз. Мынаны шығарамыз. Тартамыз. Міне біз тоқып болдық. Көрдіңіз бе? Мынандай эластичный, қатты емес. Біздің жеңіміз өстіп жаптық. Мынанша жіп бізде қалды. Где-то бір 10 грамм ба, сонда 20 грамм қалған шығар. Енді бізге мынандай крючок керек. Негізі крючоктың размері чуть больше болса жақсы болады. Мынау слишком кішкентай. 4-5 болса жақсы болады. Енді мына жібімізді қалай біз келтіреміз? Бізге мынандай, көрдіңіз бе, мына жер косичка ғой. Былай косичка, осы косичкаға қарай жалғасу керек. Мына жерде, мына көрдіңіз бе, мына басы, мына бірінші рядтың несі ол бізде. Мынаны мен, мына екеуін былай арасынан, мына екі косичканың астынан мынаны шығарып аламыз. Содан кейін мына тұрған косичкаға, көрдіңіз бе, мына осыған алып, мына кончигімізді, жібіміздің аяқ жағын іліп аламыз. Кішкене тартамыз, қатты тартпаңыз. Содан кейін қайтадан мына жерде қайтадан мына жерге алып келеміз. Міне сол кезде мына косичкамыз жалғасады. Міне көрдіңіз бе? Косичкаға қарай кетті, жалғасып. Содан кейін мынаны былай астына былай етіп жібімізді тығамыз. До конца алып келеміз. Мына рет манжетімізді кішкене тартып қойыңыз, себебі манжет келіп тартып қалса әдемі болмай қалады. Босынан. Тем более біз қазір отпаривать еткен кезде қатты білініп қалады тартқаныңыз. Тартпай, слабый іліп аламыз. Содан кейін мына жібімізді қараңыз. Көрдіңіз бе, несколько слой болып тұр ғой. Екіге бөлеміз. Менде мысалы мында 5 жіп. Былай үш, былай екіге бөліп аламыз. Содан кейін мына жерге, ортасында, мына жерге міне қараңыз. Мынаның екеуінің ортасында мынандай петля болады. Мына ортасындағы мына жерге. Это любой екі косичканың ортасында, мына косичканың ортасында мынандай болады. Вот она. Міне, любой косичканың ортасында. Сондай косичканы тауып аламыз да, ортасындағы петляға жаңағы екеуін екіге бөліп былай шығарып аламыз. Потом берем и байлаймыз.
бірінші петляны қатты тартпаймыз, себебі қатты тартсаңыз, міне қараңыз, қатты тартсақ мына жер тартылып қалады, көрдіңіз бе, гармошка болып. Сол үшін босатамыз да. Бірінші петляны жай байлап аламыз, фиксируем. Екіншіні тоже кішкене қаттырақ, үшіншісін уже қаттырақ етіп байлаймыз. Сосын кончигін кесіп тастаймыз. Вот. Білінбейді. Екінші жеңінде солай обрабатывать етеміз. Содан кейін мынандай жіп жалғаған кезде мында кончиктардың бәрін изнанкаға шығарып аламыз да. Мына жерде 2 рет болса, үшінші рет байлаймыз да. И прям түбінен емес, кішкене бір 3 мм қалдырып кесеміз. Көрінбей қалады. И әр сондай енді бір-бірін жалғаған жіптердің бәрін солай істеп аламыз да. Изнанкаға шығарып алғаннан кейін кесіп тастаймыз. Сол кезде әдемі көрінеді. Біздің кардиганымыз 95%-ке дайын десек болады. Негізі кейбір мастерлар өстіп тоқи береді. Кейбірет имеется в виду. Ары қарай планканы мынау ештеңкесін жасамай. Мен қазір шығарып алайын. Так, мынаған не болды? Все. Лишний кончиктарымыз бәрін аламыз. Енді бізге планка тоқу керек. Бұлай айландырып, мен қазір планка тоқимын. Мынау біздің шовымызды ровно қойып аламыз. Шов қойып алғаннан кейін мына жіптердің бәрін айттым ғой, изнанкаға ауыстырамыз да. Содан кейін қаттырып бір контрольный узел жасаймыз да, кесеміз. Мына біздің жеңіміз. Планка тоқуға кірісейік енді. Бұлай айналдыра, бұлайнан біз бүйтіп планка тоқимыз. Примерно где-то мынандай 5-6 сантиметр тоқсақ бізге жеткілікті болады. Так, планка тоқу үшін бізге керегі біздің основной спицымыз, ең басында алған біздің спицымыз. Содан кейін былай істейміз. Мына жерде біздің кромочный петляларымыз бар. Көрдіңіз бе? Біз аламыз бірінші мына петля, мына шетіндегі самый бірінші петлямен іліп аламыз, бір петля іліп аламыз. Содан кейін бірінші кромочный. Содан кейін кромочный, екі кромочныйның ортасындағы мына жердегі тесіктен аламыз. Қайтадан кромочная. Екеуінің ортасынан аламыз. Кромочная. Ортасынан. Кромочная. Ортасынан. Солай до конца на плечевой шовқа дейін алып шығамыз. Мына біздің плечевой шовымыз бар. Соған дейін аламыз. Плечевой шовқа біз келдік. Енді бізге мына жерде қалған. Помните, біз убавка екі жақтан планка, екі алдынан передтен убавка ашадық қой. Мына оң жақтан 4 петля, сол жақтан 4 петля. Сол 8 петля мына жерде тұр бізде. Соны қазір қалай қосу керек екенін түсіндіріп айтамын. Ол себепті бізге бірінші камераны дұрыстап қойып алайын. Қараңыз, мына плечевой шов, міне бітті. Кромочный соңғы петлямыз біздің кетті. Енді бізге ары қарай іске мына петляны қосу керек. Міне мына петляны қосу керек, көрдіңіз бе? Міне мынау. Бірақ бізге мына ара қашықтық слишком үлкен болғандықтан, егер біз мынаны ала салатын болсақ, мысалы былай. Көрдіңіз бе? Былай ала салатын болсақ, мына жерде үлкен екі тесік тұрады. Көрдіңіз бе? Ол әдемі болмайды, жаман көрінетін болады. Сол себепті біз мына жерден бір петля аламыз, ортасынан жабу үшін. Содан кейін мына екеуін, мынау и мынау біріктіріп бір петля шығарамыз. Содан кейін мынаны іліп ала береміз. Біреу, екеу. Мұнда ешқандай не жасамаймыз, өзінің несімен кете береді. Как есть, так есть. 8 ба 8. Үшеу, төртеу, бесеу. Қазір ыңғайсыз. Бесеу. Мына жерде 6, 7. Содан мына жерде мынау 8. Мынау 8. Енді ара қашықтық опять бізде то же самое. Ал екеуінің мына жерде мына кромочная қайтадан көшу үшін бізге арасын көрдіңіз бе? Тым алыс. Бұл жерде біз мына жерден бір петля алдық. Жаңа 8-ші петлямыз.
мына тесікті жабу үшін біз мына мен мынаның ортасындағы нені аламыз. Көрдіңіз ба, сонда тесік жабылады. Содан кейін мына жерде көрдіңіз ба, тесік болмай үшін мынаны аламыз. Содан кейін біздің кромочныйға аламыз. Кромочныйдың алдындағы петляны аламыз. Мына біздің кромочный. Соның алдында мына жерде шов болған жерден бір петля шығарып аламыз. Кромочная, жаңағы алдын неткен сияқты қайталай береміз. Между кромочныймен, екі кромочныйның ортасынан бір петля аламыз. Кромочная, ортасынан бір петля аламыз. Кромочная. И өстіп до конца аяғына дейін алып шығамыз да. Содан кейін бірде бір резинка тоқимыз. Примерно 6-7-8 ряд тоқысаңыз жеткілікті болады. Бұнда тым үлкен планка болу міндетті емес. Даже можете 3-4 ряд тоқысаңыз да жеткілікті болады. Кімге қалай ұнайды. Мен примерно 6 ряд тоқимын. Сосын қалай жабуды, петляларымызды қалай жабуды көрсетемін. Планкасын мен тоқып болдым. Енді бізге жабу керек петляларды. Қалай жабамыз? Тура жаңа жеңді жапқандай. Осындай мен осы айналдыра өстіп жабып шығамыз. Накид аламыз, мынаны шығарамыз, тартамыз, келесін шығарамыз. Накид былай тартамыз, тура өстіп до конца айналдыра планкамызды жауып шығамыз. Жапқаннан кейін обработка жасаймыз. ВТО, влажно-тепловая обработка деген. В домашних условиях ешқандай несіз үтікпен ақ қалай жасауға болатынын мен сізге өзім көрсетемін. Кардиган өте жылы, потому что мұнда составында жүн бар, пряжа. Міне өстіп жауып шығамыз. Әп-әдемі мында біздің планка. Мына біздің лицевая сторонамыз, мынау изнаночная сторонамыз. Егер осындай косичка болсын десеңіз, онда кардиганыңызды теріс айландырып аласыз да, теріс жағынан петля алып бастайсыз. Сол кезде оң жағында мынандай косичка болады. Егер қаламаймын десеңіз, онда сол оң жағынан ақ ала беріңіз, сол кезде осындай планкасы болады. Ал көріскенше бітірейік, содан кейін полный фотосын жіберем.